Бұл Мэрилин Монроның президент Кеннедидің туған күніндегі әйгілі қойылымы. Сол кезде Мэрилин президенттің және оның інісі Роберт Кеннедидің көңілдесі болған. Осы қойылымнан 3 ай өткен соң актриса өлі күйінде табылды. Джон Кеннеди 1 жылдан кейін өлтірілді. Оның інісі 5 жылдан кейін атылды. Үшеуінің өлімі көптеген жұмбақтар мен құпияларды тудырады. Бұл үшеуінің өлімін не байланыстырады? Америка Құрама Штаттарының ең танымал актрисасын кім немесе не өлтірді? Спойлер. 100% шындықты ешкім білмейді. Бірақ біз барлық нұсқаларды талдаймыз. Бұл бейнеде сізді аңызға айналған актрисаның толық өмір баяны күтеді. Жетімдер үйінен шыққан ұялшақ қыз қалайша Америка мәдениетінің қазынасына айналды. Бұл өмір баян сізді жалықтырмайтынына сенімдімін. Біз жоғарғы өнер және тарих туралы сөйлесетін боламыз. Сондай қарапайым деректерді де айналып өтпейміз. Мысалға, неліктен Мэрилин Монро жалаңаш суретке түсті деген секілді сұрақтарға да жауап береміз. Дәл қазір мен кино аңызы Мэрилин Монроның қоғамдық және құпия өмірі туралы айтатын боламын. Ол нені жасырды? Танымал актриса, модель және секс символ экранның бергі жағында қандай болды? Мэрилин Монро, Майкл Джексон, Элвис Пресли секілді супер жұлдыздар өз істерін тиімді әрі мінсіз орындай алатын жандар болған. Дәл солай Тинькофф Блэк картасы да өз ісінің көшбасшысы болып келеді. Тинькофф Блэк картасы Ресейдегі күнделікті өмірге және жұмысқа арналған ыңғайлы дебеттік карта. Сіз де оны өзіңізге оңай аша аласыз. Себебі ТМД азаматтары үшін картаны тегін ашу мүмкіндігі қарастырылған. Менің ойымша Мэрилин Монроның өзі осындай картаға таң қалар еді. Білесіз бе? Егер картаны дәл қазір ашатын болсаңыз, жүлде қоры 200 мың рубльге тең ұтыс ойынына қатыса аласыз. Керемет емес пе? Жай карта ашып, үлкен соммаға қол жеткізсеңіз болады. Ұтыс ойынына қатысу үшін не жасау қажет? Сипаттамадағы сілтеме бойынша өтіп, Тинькофф Блэк картасын ашыңыз. Онлайн тіркелу тегін. Картаны алған соң, сізге 300 рубльден жоғарғы сомманы жұмсау немесе аударым жасау қажет. Ең бастысы, барлығын 30-шы шілдеге дейін жасап үлгеріңіз. Құрметті көрермен, бұл картамен сіздерге расымен де көптеген артықшылықтар ашылады. Тез арада мобильді байланысты, патент, интернетті төлеуге болатын ыңғайлы қосымша. Қосымша арқылы сіз Қазақстанға және басқа елдерге ақшаны телефон нөмірі бойынша тегін аудара аласыз. Сіз ақша алушыға ұлттық валютада қанша ақша түскенін жасырын көре аласыз. Ақша алушы банкке бармай-ақ ақшасын қолдана алады. Басқа карталардан немесе қолма-қол ақшамен шотты тегін толтыру мүмкіндігі қарастырылған. Сондай-ақ жалақыны бірден осы картаға алуға болады. Тинькофф банкоматтарында 500 мың рубльға дейін және басқа банкоматтарда 100 мың рубльға дейін ақшаны комиссиясы шеше аласыз. Құрметті көрермен, мен сізді сипаттамадағы сілтеме бойынша өтіп, Тинькофф Блэк картасын ашып, жүлде қоры 200 мың рубльға тең ұтыс ойынына қатысуға шақырамын. Ұтыс ойынында 21 жеңімпаз анықталады. Олардың әрқайсысы әртүрлі ақшалай жүлде алады. Және солардың бірі сіз болуыңыз мүмкін. Шынымды айтсам, мен Мэрилин Монроның қатысуымен түсірілген бір ғана фильмді көрдім. Егер 80 жасар киносүйер адам болмасаңыз, сіз де оның фильмдерін көрмегеніңізге сенімдімін. Бірақ бұл маңызды емес. Мэрилин Монроның фильмдерін көрмесе де, кез келген адам оның кім екенін және оның түрі қандай екенін жақсы біледі. Мұның құпиясы неде? Жұлдыздың қатысуымен түсірілген соңғы фильм 60 жыл бұрын шыққан. Мэрилиннің актерлік өнеріне көптеген адамдар күмән келтіреді. Және оның орнында сөйлей алатын кез келген көкірегі дәу аққұба қыз бола алар еді деп есептейді. Бірақ неге Мэрилин Монро американдық мәдениеттің ең басты символдарының бірі? Тарихқа кішкене көз жүгіртейік. 1953 жыл. Осы жылы Мэрилин нағыз жұлдызға айналды. Ол кезде экранға атақты фильмдер шықты. Миллионерге қалай тұрмысқа шығамын және мырзалар аққұбаларды жақсы көреді. Дәл осы фильмдерден кейін қыздардың жалғыз махаббаты Гауһар Тастар екені әлемге белгілі болды. Бұл фильмдер үлкен жетістікке жетті.
Бірақ ең бастысы, осы фильмдердің арқасында Мэрилиннің ең атақты кейіпкері пайда болды. Шамалы ақмақтау және аңғал қыз. Сонымен бірге әсерлі өлшемдері бар. Аққұба әйел. Мэрилиннің тартымдылығы көрермендерге де, продюсерлерге де ұнады. Жалпы Мэрилин Монро сол кездегі сұлулық стандарттарына сәйкес келді. Соғыстан кейінгі 50-ші жылдар Америка Құрама Штаттарында экономика мен бала туудың өсуі өте үлкен. Сұлулық стандартына құм сағаты секілді фигура және үлкен кеуде жатады. Үлкен көтен және белі кішкентай әйел жігіттердің арманы. Бүгінде барлығы салмақтан арылуға тырысады. Ал Америкада 50-ші жылдары керісінше әйел салмақ қосуға тырысты. Арық болу сәнге жатпайтын. Салмақ қосыңыз. Ер адамдарға сіздердің сүйектеріңіз қажет емес. Салмақ қосудың тез жолы деген тақырыптағы жарнамалар көп болды. Әрине, тек әдемі дене бітіміңіздің арқасында супер жұлдыз болу мүмкін емес. Мэрилинге атақты болуға оның фигурасы көмек бергені рас. Бірақ одан да маңыздысы оның жүру ерекшелігі мен сөйлеу мәнері болды. Режиссерлар өздерінің киноларында әрқашан Мэрилиннің ерекше жүру мәнерін көрсетуге тырысты. Сондай-ақ оның дауысы мен тембрі ерекше болды. Мэрилин жай сөйледі. Актрисалық мансабының басында бұл үлкен кедергі еді. Ол қатты сөйлеп үйрену үшін мұғаліммен ұзақ уақыт жұмыс істейтін. Бірақ осындай сөйлеу мәнері кейіннен Мэрилиннің тағы бір ерекшелігіне айналды. Мэрилиннің тартымдылығының ең маңызды бөлігіне оның бейкүнә түрін жатқыза аламыз. Аңқау сүйкімді түр және тәннің әдемілігі үйлескенде ерекше әсер береді. Мэрилин тек ер азаматтарға ұнап қана қоймай, қыздардың да көңілінен шықты. Америкада 50-ші жылдары Хейс кодексі болған. Қысқасын айтқанда бұл мемлекеттік цензура. Кодекс бойынша кинода боқтық сөздер айтуға, жалаңаштық пен жыныстық қатынасты көрсетуге болмайды. Зорлық-зомбылық, азғындық мінез-құлық көріністерін және өте ұзақ сүйісулерді көрсету мақұлданбады. Және бұл көптеген шектеулердің бір бөлігі ғана. Мэрилин қатысқан көріністерде режиссерлар тыйым салынған ешнәрсе көрсетпесе де, экран арқылы ер азаматтарды қоздыруға тырысты. Бұл жұртшылыққа қатты ұнады. 1955 жылы The Seven You Are Each фильмі жарық көрді. Сол жерде етегі көтерілген көліктің аңызға айналған көрінісі бар. Бұл бейнені барлығыңыз көрген шығарсыздар. Бірнеше жылдан кейін кинотеатрларда жазда тек қыздар картинасы пайда болды. 60-шы жылдардың басында Мэрилин Монро Америкаға, жоқ бүкіл әлемге танымал болды. Миллиондаған адамдар онымен сөйлесуді, оған қол тигізуді, оның номерін алуды армандады. Алайда 2 жылдан кейін бәрі өзгерді. Ол жалғыздыққа және депрессияға ұшырайды. 1962 жылдың тамызында, жексенбі күні таңертең, ол өзінің жатын бөлмесінде өлі күйінде табылды. Сол уақытта ФБР қызметкерлері жергілікті телефон компаниясының кеңсесіне келді. Олар Мэрилиннің телефон қоңырауларының жазбаларын алып кетті. Бұл жазбалардың қайда екені әлі де белгісіз. Ол қайтыс болардан бірнеше сағат бұрын кімге қоңырау шалды? Және не жайлы сөйлесті? Неге қоңырау шалғаннан кейін ол көз жұмды? Бұл өз-өзіне қол жұмсау ма? Әлде оны біреу өлтірді ме? Барлығын жақсырақ түсіну үшін біз өткенге оралайық. Мэрилин Монроның қайғылы оқиғасы ол туылғанға дейін басталды. Актрисаның анасы Гледис Монро Лос-Анджелес киностудияларының бірінде жұмыс істеді. Сол уақыттарда Чарльз Гиффорд оның бастығы және көңілдесі. 1926 жылы 1 маусымда Гледис қыз босанды. Сол сәбиді бірнеше 10 жылдықтан кейін бүкіл әлем Мэрилин Монро деп таниды. Гледис пен Чарльз үшін бұл қуанышты оқиға болған жоқ. Чарльз Гиффорд жақында ғана ажырасқан және жаңа отбасын құрғысы келмейді. Жүктілік туралы білген бойда ол хабар ошарсыз қашып кетті. Ал Гледис осы уақытқа дейін 2 рет тұрмысқа шығып, 2 бала туып, оларды әкелеріне тастап, ажырасып үлгерген. Жаңа туған қызға Норма Джин есімі берілді. Анасы қызының тегін кейбір құжаттарда Бейкер, ал басқа құжаттарда Мартинсон деп тіркеген. Норма Джиннің нағыз әкесінің тегі еш жерде қолданылған жоқ. Гледис Монро ол кезде небәрі 24 жаста еді. Ол жалғыз басты ана болып отырмай, өзінің жастық шағын көңілді өткізгісі келді. Сондықтан Гледис қызын басқа адамдардың тәрбиесіне қалдыруды шешті. Өмірінің алғашқы 7 жылында Норма Джин Болиндерлер отбасында өмір сүрді. Болиндерлер жұбы діндар, қатал адамдар. Олардың Норма Джиннен басқа тағы бірнеше асыранды балалары бар. Болиндерлер отбасы бала асырап алу арқылы мемлекеттен төлемдер алып отырған. Сонымен бірге қызды анасы ғана емес, Делла Монро есімді әжесі де тәрбиелеуден бас тартқан.
Ajesinin üyü Norman'ı asrap alıuşlardın üyünen alıs emes edi. Norma Jean nebari bir jasar kezinde, onun ajesi Bolinderlerdin üyüne kirip, nemeresin jastıkpen tunşuktıruğa tırıstı. Kamkorşulardın biri Della'a kedergi jasap, polizia şakırdı. Della Monroe jındıxanağa jiberildi. Oğan maniakalı depresiyalık psikoz diagnozu koyuldu. Bugün de bul auru bipolarlık buzulus retinde belgili. Bir aydan keyin Della Monroe qaytıs boldı. Norma Jean 6 jasta bolğanda alğaş ret aktrisa bolğısı keletini turalı aittı. Onun kamkorşuları erli zayıptı Bolinderler bol şeşimge karşı boldı. Olar öte dindar adamdar bolğan jäne balalarına film körüge tıyım salatın. Norma'ga biz kinoğa emes, şirkeuge baramız dedi Bolinder. 1933 жылы Norma Jean 7 жасар болған кезде анасы оны өз қолына алуға шешім қабылдады. Ол несиеге үй алып, қызын Bolinderlerden алып кетті. Gladys пен Norma үйлерін жиһазбен толтырып, әдемі фортепиано сатып алды. Екеуінде де жаңа өмір басталғандай. Бірақ бірнеше айдан кейін Gladys Monroe жүйке ауруына шалдықты. Ауруханада оған шизофрения диагнозы қойылды және өмірінің соңына дейін психиатриялық ауруханаға жатқызылды. Атақты болғаннан кейін Marilyn Monroe анасы келген дәл сол фортепианоны кері сатып алып, өзінің Нью-Йорктегі пәтеріне қояды. Анасы жындыханаға жатқызылғаннан кейін Marilyn әртүрлі асырап алушылардың тәрбиесінде болды. Соңында ол балалар үйінен бірақ шықты. Marilyn-нің естеліктері бойынша, бұл жер бетіндегі ең нашар орын. Norma Jean-ге жетімдер үйінің күнделікті тәртібі мен ережелері ұнамады және құрдастарынан үнемі қорлық көргенін мәлімдеді. Себебі ол жастайынан тұйық және ұялшақ қыз еді. Балалар үйі Marilyn-нің кейінгі өміріне әсер еткенін айтпасақ та белгілі шығар. Ол өмірінің бұл қара жолағын еске алғанды ұнатпаған. Дегенмен бұл сынақ Marilyn-ді мықтырақ етті. Marilyn Monroe-ның күйеулерінің бірі болған драматург Артур Миллер былай дейді. Marilyn кез келген бөлмеге кірген кезде сол бөлмедегі көптеген адамдардың ішінен жетімдер үйінде өскен адамды бірден танитын. Мұны қалай істейсің деп сұрағанымда Marilyn әр жетімнің көзінде мұң мен жалғыздық бар деді. 1937 жылы Norma Jean-ді анасының жақын құрбысы Грей Годдард ресми түрде асырап алды. Алайда осыдан кейін де қыз отбасыдан отбасыға көшуді жалғастырды. Marilyn-нің естеліктеріне сүйенсек, ол дәл сол кездері зорлықты бастан өткерген. Ол қай отбасыда немесе қай адамнан зорлық көргенін нақтыламады. Marilyn жас өспірім кезінде зорланғаны туралы ашық айтқан алғашқы жұлдыз болды. Өмірінің соңына дейін Marilyn өзін өзі бағалаудың төмендігінен зардап шекті. Ұзақ уақыт қарым-қатынаста бола алмады, қорқынышты түстер көрді және өз-өзіне қол жұмсау секілді ойларды бастан өткерді. Мұның барлығы жас өспірім кезінде зорлық көрген адамдарда жиі кездеседі. 40-шы жылдардың басында Грейс Годдард отбасымен бірге басқа штатқа көшуге шешім қабылдады және ол Norma Jean-ді өзімен бірге алып кеткісі келмеді. Сондықтан ол қызды тұрмысқа беруге бекінді. Грейс лайықты жігітті көрші үйден тапты. 21 жасар Джеймс Догерти әдемі және жақсы жігіт. Ол ұшақ құрастыру зауытында жұмыс жасайтын. Мектепті бітіріп үлгермеген Norma Jean 16 жасында алғаш рет тұрмысқа шықты. Жас жұбайлар шағын үйге қоныстанды. Некеде Norma Jean өзін бір түрлі сезінді. Балалықтан арылмаған қыз үлгілі әйел болуға тырысты. Үйленгендеріне бірнеше жыл болғанда Джеймс Догерти сауда кемесіндегі теңізші лауазымына ие болды және тынық мұхиты арқылы ұзақ сапарға аттанды. 18 жастағы Norma Jean күйеуінің ата-анасымен бірге тұруға көшті. Олар қызды ұшақ шығаратын кәсіпорынға жұмысқа орналастырды. Бірде сол кәсіпорынға фотограф келді. Ол американдық сарбаздардың жауынгерлік көңіл күйін көтеру үшін өндірістегі қыздардың суреттерін түсіріп жіберетін. Осы фотограф Norma Jean-ның түрі модель болуға арналғанын түсінген алғашқы адам. Қыз фотографтың нұсқаулығымен суреттерін жинап, модельдік агенттікке апарды. 1945 жылы 19 жасар Norma Jean өзінің алғашқы келісім шартына қол қойды. Модельдік агенттікте оның түрі қарапайым деп бағаланды. Соған қарамастан ол суретке белсенді түсе бастады. Оның суреттері американдық және халықаралық журналдардың мұқабаларына түсті. Біраз уақыттан кейін модельдік агенттік оны шашын бояуға көндірді. Norma Jean ақ құба қызға айналды. Сол кезде оның күйеуі Джеймс Догертидің кемесі Аргентинаға жеткен болатын. Сол қалада Норманың суреттері бар журнал оның қолына түсті. «Міне менің әйелім», деді ол теңізшілерге. Әріптестері болса оған сенімсіздік танытып, күліп қоя салды. Модельдік бизнестегі жетістігінің арқасында Norma Jean-ді 20-шы ғасыр Fox киностудиясы байқады.
Бірнеше сынақ түсірілімнен кейін, ол өте төмен жалақымен бір жылдық келісім шартқа отырды. Студия басшыларының бірі, Норма Джин, кино жұлдызының аты сияқты естілмейтінін айтты. Ол Нормаға Мэрилин есімін ұсынды. Норма Джин анасының тегін алып, Мэрилин Монро атанды. 1946 жылы Мэрилин 20 жаста. Оның күйеуі Джеймс Догерти 2 жылдық саяхаттан оралды. Және әйелі қайтадан үй міндеттерін орындайды деп күтті. Алайда Норма Джин есімін ғана емес, өмірлік жоспарларын да өзгертті. Ол кино актриса мансабына назар аударғысы келді. Ерлі-зайыптылар ажырасты. Келісім шарт бойынша Мэрилин Монро бір жылдың ішінде бірнеше эпизодтық рөлдерді ойнады. Оның алғашқы ойнаған рөлдеріне назар аударайық. Мэрилин Монроны байқадыңыз ба? Мәне Мэрилин. Экрандағы 2 секунд. Және 2 сөз. Бір жылдан кейін студия жас актрисамен келісім шарт ұзартпауға шешім қабылдады. Мәне дәл осы сәтте Мэрилин кино әлемінің қатал екенін түсінді. Өзі секілді жас, сұлу қыздар көп. Атақты болу үшін ерекше болу қажет. Жұмыссыз қалған жас актриса үшін қиын кезеңдер басталды. Кейде фотосессияларға түсетін, бірақ одан түскен табыс тамақ алуға да жетпейді. Жалғыз және жұмыссыз қалған Мэрилин құр қол отырмауға шешім қабылдады. Ол тәніне жабысып тұратын жейде киіп, ер адамдардың көзқарастарын жинау үшін Голливуд көшелерінде серуендей бастады. Ол өзіне назар аударуға тырысты, адамдарға ұнауға тырысты. Қазірдің өзінде Голливудта төсек арқылы киноға түсу деген ұғым бар. Ал 40-50 жылдардағы қыздар үшін бұл атақты болудың жалғыз жолы еді. Себебі киноны қаржыландыратын да, түсіретін де ер азаматтар. Сол жылдары Голливудта түрлі мерекелі кештер өтетін. Сол кештерде кино саласының көптеген ықпалды өкілдері жиналды. Онда жас, тартымды қыздар да болды. Олардың көпшілігі үлкен кино әлеміне ену үшін беделді таныстар табуға тырысты. Әрине ықпалды ер азаматтар көмектерін рахмет үшін емес, жыныстық қатынас үшін беретін. Мэрилин де сондай адамды тапты. Ол Ресейден келген 70 жасар ықпалды продюсер Джозеф Шенктің көңілін аулап, өзіне қаратты. Иә, киноға түсу үшін Мэрилин 70 жасар шалдың төсегінен өтті. Шенктің арқасында Мэрилин Монро Колумбия студиясымен жарты жылдық келісім шартқа отырды. Және төмен бюджеттік Хористер музыкалық фильмінде рөлге ие болды. Мэрилин сол кинода қосалқы кейіпкерді ойнады. Фильм 1948 жылы жарық көрді. Бірақ кино халыққа ұнамай, сәтсіздікке ұшырады. Және Колумбия студиясы Монромен келісім шартты ұзартпады. Бір қызығы 50-ші жылдары, яғни Мэрилин жұлдыз болған кезде студия фильмнің постерін ауыстырып, кинотеатрларға қайтадан шығарды. Бұл жолы постерлерде Мэрилиннің аты жазылып, суреті үлкен етіп қойылды. Колумбиямен келісім шарт және Джозеф Шенктің қамқорлығы аяқталды. Мэрилин тағы да жұмыссыз қалып, өзіне жаңа қорғаушы іздейді. Бұл жолы Мэрилин жетекші актерлік агенттіктердің бірінің вице-президенті 50 жасар Джонни Хайдың көңілдесіне айналды. Хайдың қамқорлығының арқасында Монро «Джунглидегі жол» және «Хауа» туралы фильмдерінде рөл сомдады. Екі картинада көрермендер мен сыншылардың көңілінен шықты. Мэрилин бұл киноларда басты рөлді ойнаған жоқ, бірақ оны продюсерлер мен көрермендер байқай бастады. 20-шы ғасыр Фокс студиясы Мэрилинмен жаңа 7 жылдық келісім шартқа қол қойды. Оның шарттары бойынша актриса аптасына $500 алуы керек еді. Бұл әрине жақсы жалақы. Дегенмен сол кездегі басқа актрисалардың табысымен салыстыруға келмейді. Келісім шарттың арқасында актриса жаңа рөлдер ала бастады. Және бірте-бірте секс символ мәртебесіне ие болды. Мэрилиннің мансабында 1952 жыл маңызды болды. Бұл жылы «Түнгі қақтығыс» және «Есікті қақпай кір» фильмдері прокатқа шықты. Бұл Мэрилин Монроның мансабындағы маңызды рөлдердің бірі. Соған қарамастан 26 жастағы Мэрилин әлі супер жұлдыз емес, бірақ уақыт өткен сайын танымалдылығы арта бастады. Осы жылдары Американың шаштараздарында, гараждарында және ерлер киім ауыстыратын бөлмелерінде қызыл фонда түсірілген жалаңаш аққұба қыздың суреттері іліне бастады. Бұл қыз Мэрилин Монроға қатты ұқсады. Сынып тұрғандарыңыздай, бұл суреттерді ашық түрде YouTube-та көрсете алмаймын. Және өзімнің Telegram-ыма өтіңіздер деп те шақырмаймын. Бірақ бірден айтайын, 2023 жылы ғаламтор дамыған заманда мұндай суреттермен ешкімді таңғалдыра алмайсыз. Дегенмен біз 50-ші жылдар жайлы айтып отырмыз. Ол заманда мұндай суреттер ойға қонымсыз болатын. Ал әйгілі актриса үшін жалаңаш суретке түсу мансабының аяқталуын білдірді. 20-шы ғасыр Фокс студиясының басшылығы бұл жаңалықтан ашуға булықты. Олар Мэрилинді көпшіліктің алдына шығып, бұл суреттердегі мен емес деп жариялауға көндірді.
Айтса да Монро басқаша әрекет етті. Бұл оның суреттері екенін көпшілік алдында мойындады. Сұхбатында Мэрилин бірнеше жыл бұрын жұмысы мен ақшасы болмаған кезде жалаңаш суретке түсуге мәжбүр болғанын айтты. Бұл өте қауіпті қадам болды. Ұятқа оранған оқиғаны бүкіл ел талқылады. Бұған дейін көрермендер ешқандай әйгілі актрисаның жалаңаш суреттерін көрмеген. Мэрилин жалаңаш фотосуреттер өзіне деген қызығушылықты арттыратынын жақсы түсінді. Қысқасын айтқанда ол хайп деген сөз пайда болмай тұрып, оны керемет пайдалана білген. Келесі 1953 жылдарда шыққан фильмдер табысты болды. Ниагара, миллионерге қалай тұрмысқа шығамын және мырзалар аққұбаларды жақсы көреді. Кинотеатрлардың табысын жаңа деңгейге көтерді. Фильмдердің соншалықты атақты болуына әрине Мэрилиннің шу шығарған жалаңаш суреттері себеп болды. Мэрилин Монро супер жұлдыз және Американың басты секс символына айналды. Әр қашан ұялшақ және жай сөйлейтін қыз үшін бұл үлкен жетістік. Мырзалар аққұбаларды жақсы көреді. Бұл әндер мен билер орындалатын мюзикл. Мэрилин Монро бейіндегі әр қимылды мінсіз орындау үшін сағаттап жаттығатын. Өзіне вокал мұғалімі мен би ұстазын жалдады. Ол түсірілімнен босаған бойда жаттығуларын жалғастыратын. Осынша еңбекті ескере отырып, оның алатын жалақысына қатысты жағдай әділетсіздік сияқты көрінді. Мырзалар аққұбаларды жақсы көреді фильмінде Мэрилин Монро мен Джейн Расселдің басты рөлдері бар. Джейн Рассел бұл жұмысы үшін 150 мың доллар алды. Ал Мэрилин әлі күнге дейін 20-шы ғасыр Fox студиясының 7 жылдық келісім шартында еді. Мэрилиннің қатысуымен түсірілген фильмдер тонналаған ақша тапқанымен студия қызға аптасына бар жоғы 1,5 мың доллар төлеп отырды. 20-шы ғасыр Fox студиясының басшылығы келісім шартты қайта қараудан бас тартты. Олар аз ақша төлеуге болатын жерде артық шығын жасаудың қажеті жоқ деп есептеді. Келісім шарттың қайта қаралмауына екінші себеп Мэрилинмен жұмыс жасау қиын еді. Ол түсірілім алаңына жиі кешігіп келетін және бір эпизодты сәтті ойнау үшін көптеген түсірілімдер жасалатын. Сондықтан көптеген режиссерлар Мэрилин Монромен жұмыс дегенді ұнатпады. Монро барлық фильмдерде бірдей рөлдерді сомдады. Кішкентай қыз секілді ақмақтау, бірақ фигурасы аттай тартымды әйел. Кино студиялар оған басқа кейіптегі рөлдерді ұсынбады және актрисаның пікірі ешкімді қызықтырмады. Оның жаңа жобасы Фрэнк Сенатордың қатысуымен түсірілетін музыкалық комедия болуы керек еді. Бұл жолы Мэрилин басқаша әрекет етуге шешім қабылдады. Сол кезде ол ата аңызға айналған бейсбол ойыншысы Джодди Маджиомен қарым-қатынаста болатын. Джодди Маджионың Америкадағы танымалдылығы Монродан кем емес. Олар үйленіп, Жапонияға Джоддидің іссапарымен кетті. Бұл уақытта Мэрилин жаңа фильмнің түсірілім алаңында болуы керек еді. Алайда ол планетаның арғы жағына ұшып кетті және студияның қоңыраулары мен хабарламаларын елемеді. Сапарда Мэрилин Монро өзінің танымдылығының барлық ауқымын түсінді. Ұшақ Токио әуежайына қонды. Онда Мэрилинді мыңдаған жапондық жанкүйерлер күтті. Полицейлер Мэрилиннің фанаттарын әрең ұстады. Жапониядан кейін Монро күйеуімен бірге Кореяға ұшып кетті. Онда Мэрилинге американдық әскери базада қызмет ететін сарбаздарға өнер көрсету ұсынылды. Концерт ашық ауада өтті. Ауа райы өте суық болатын. Кадрларда қалың киім мен қалпақ киген сарбаздар көрінеді. Сүйектен өтетін суыққа қарамастан, Мэрилин көрермендер алдына ашық киіммен шықты. Бұл әрекеті Монро сарбаздар мені тек осылай көргісі келеді деп түсіндірді. Мэрилин үшін көпшіліктің назары мен таңданысы өте маңызды болды. Джодди Маджио студиямен туындаған жанжал және олардың некелері Монроның актрисалық мансабын аяқтау туралы ойлануына себеп болады деп үміттенді. Бірақ Мэрилин үшін бұл мүмкін емес қадам. Джодди мен Мэрилиннің арасында ұрыс-керіс туындап, нәтижесінде неке бұзылды. Осы оңай емес кезеңде Мэрилин Монро түрлі дәрілерге тәуелді бола бастады. Ол ұйқысыздықтан қиналғандықтан дәрігер арнайы ем тағайындады. Бірақ Монро таблетка мен шараптарды араластырып пайдаланды. Салдарынан Мэрилин Монро түсірілім барысында есінен талып қалатынды шығарды. Осы мәселелерге қарамастан, оның актрисалық мансабы құрдымға кетпеді. Мэрилин 20-шы ғасыр Fox студиясын келісім шартты қайта қарауға көндірді. Ақырында оның төлемдері жұлдызды мәртебесіне сәйкес келді. Бірақ ең маңыздысы, ол шығармашылық еркіндікке ие болды. Монро жобаларды растап, режиссерларды таңдай алды. Фрэнк Сенатормен жоспарланған кино сол күйі түсірілмеді. Бірақ Мэрилин Монроның алдында көптеген басқа табысты жобалар өз пердесін ашты. 1955 жылы The Seven Year Itch картинасы жарық көрді. Бұл фильмде өзінің көршісі жайлы қиялдап жүрген ер адамның өмірі баяндалады. Монроның етегі көтерілген атақты кадрда осы фильмде көрсетілген. Сыншылар фильмді жақсы қабылдап, киностудия үлкен табысқа қол жеткізді.
Сол жылы Мэрилин Монро Нью-Йоркке көшті. Нью-Йоркте Монро психологқа бара бастады. Ол Мэрилиннің негізгі психологиялық мәселелерін анықтай алды. Олардың арасында өзін-өзі бағалаудың төмендігі және басқалардың мақұлдауына мұқтаждық, жалғыздықтан қорқу және ұзақ мерзімді қарым-қатынас жасай алмау. Бұл сипаттамалар көпшілік танитын Монроның кинодағы кейіпкеріне толықтай қарама-қарсы. Нью-Йоркте Мэрилин әйгілі драматург және өз заманының танымал зиялысы Артур Миллермен қарым-қатынасты бастады. Бір жылдан кейін олар үйленді. Және Монро кино саласындағы жолын жалғастыру үшін күйеуімен бірге Лос-Анджелеске оралды. Келесі бірнеше жыл ішінде Мэрилиннің жүйке аурулары күшейді. Салдарынан сәтті фильмдер азайды. Оның үстіне көптеген режиссерлар жұлдыздың тұрақсыз мінез-құлқын көре отырып, онымен жұмыс жасаудан бас тартты. Түрлі психотроптық дәрілер мен шарап өз зиянын анық көрсете бастады. Кейде актриса камера алдында бір қарапайым сөйлемді айта алмайтын. 1956-58 жылдар аралығы Мэрилиннің жеке өміріндегі өте қиын кезең. Ол екі рет жүкті болды. Екі жүктілікте сәтсіз болып, Мэрилин сәби туа алмады. Соған қарамастан Мэрилин Монро фильмді түсіруді бастау үшін қысқа уақыттың ішінде жұмысқа қайта оралды. Билли Уайлдердің «Жазда тек қыздар» картинасы. Бірақ бұл Монроның өміріндегі соңғы сәтті фильм боларын кім білсін. Фильм екі джаз музыканты туралы комедия. Олар тек қыздар өнер көрсететін ансамбльге қосылу үшін әйел болып киінеді. Фильмді түсіру оңай болған жоқ. Тіпті бір кезде Мэрилин екі сөзді айту үшін 80 дубль қажет болған. Бұл бүкіл сөйлем. Бурбон қайда? Оның орнына Мэрилин виски қайда, бөтелке қайда деді. Қысқасы қажет еместің бәрін айтты. Алайда түсірілім кезіндегі барлық келіспеушіліктер мен жанжалдарға қарамастан фильм сәтті болып көп табыс әкелді. Көптеген сыншылар бұл фильмді кино тарихындағы ең жақсы комедия деп санайды. Мэрилин Монро бұл рөлі үшін Алтын Глобус сыйлығын алды. Бұл актрисаның мансабындағы ең биік шың. Әйтсе де ол бірнеше жылдан кейін жалғыз өледі. 1960-61 жылдары Мэрилин қатысқан соңғы екі фильм шықты. «Махаббатпен айналсайық» және «Дәнекерленбеген» драмасы. Екі картинада кассада сәтті болмады және теріс пікірлер алды. Мэрилин Монро дәуірінің аяқталуы туралы әңгімелер басталды. Оның жасы 35-те. Баяғыдай аңғал, аққұба қыз рөлін сомдай алмайды. Енді ол орта жастағы әйел. Жыл өткен сайын әлемнің секс символы мәртебесін сақтау қиындай түсті. Дәрі-дәрімек пен арақ шараптың салдарынан Мэрилин түсірілім алаңынан жиі ауруханаға аттанатын. Ендігәрі онымен жұмыс істеу мүмкін емес. Осы қиын қыстау кезеңде ол Артур Миллермен ажырасқан. Қиындықтарға қарамастан Мэрилин өз өмірін қолға алды. Шашын бояп, салмағын жоғалтты. Монро өз кейіпкерін өзгертуге тырысты. Бірақ көпшілік оны тек аққұба, аңқау қыз ретінде ғана көрді. 1962 жылы маусымда Vogue журналы үшін әйгілі фотосессия өтті. Бастапқыда Монро суретке жалаңаш түсті. Дегенмен Мэрилин түсірілген суреттерді көріп, көзіне жас алды. Оған әжім көбейген түрі және салбырай бастаған тәні ұнамады. Нәтижесінде олар журнал үшін мүлдем басқа кейіпте суреттер түсірді. Монро өмірінің соңғы жылдарындағы барлық қиындықтарға қарамастан, айналасындағы еркектерді баурауын тоқтатпады. Бірнеше некеден басқа ол атақты адамдармен қарым-қатынаста болды. Фрэнк Синатра, Марлон Брандо және Ив Монтан. Ол тіпті президент Джон Кеннедидің сүйіктісі, көңілдесі болды. 1961-68 жылдары Мэрилин Монро алдымен президент Джон Кеннедимен, содан кейін оның інісі Роберт Кеннедимен байланыс құрды. Сол кезде Монро мен ағайынды Кеннедилердің арасында жақын, тіпті тым жақын қарым-қатынас болғанын олардың ортақ таныстары растады. Тіпті ел арасында олардың фото суреттері тарай бастады. Бұл әйгілі фотода президент Кеннедимен Монроның құшақтасып тұрғанын байқауға болады. Кейіннен сарапшылар бұл суреттің жалған екенін растады. Екі ағайынды да Мэрилинді де бірге түсірген жалғыз расталған сурет мынау. Фото Джон Кеннедидің туған күнінде жасалды. Мэрилин түсірілім алаңын тастап, Лос-Анджелестен Нью-Йоркке президент үшін ән айтуға ұшып келді. Дәл осы жағдайдан кейін жұртшылық президент пен жұлдыздың арасындағы байланыс туралы білді. Шындығында бұл кезде олардың арасындағы қатынас соңына жетіп жатқан болатын. Осы кештен кейін ағайынды Кеннедилер Мэрилиннен алшақтай бастады. Президенттің әйелі Джеки Кеннеди солай болуын талап етті деген қауесет бар. Мэрилин Монро үшін тағы бір үлкен соққы, бірдеңе болуы керек кино картинасынан қуылуы болды. Дәл осы фильмнің түсірілім барысында Монро Нью-Йоркке Кеннеди кешіне ұшып кеткен еді.
Мэрилин үнемі жұмысына салғырт қарай бастады. Кейде мас болғандықтан тіпті алаңға шыға алмайтын. Осыған байланысты көптеген түсірілімдерді кейінге қалдыруға тура келді. 36 жасқа толған Мэрилин жұлдыз болғанына қарамастан жұмыссыз қалды. Өмірінің соңғы жылдары ол өзінің жасын екі бөлік сан ретінде жиі айтатын. Мысалы 3-5 немесе 3-6. Ол толық жасын дауыстап айтудан қорқатын сияқты. 1962 жылы 5 тамызда оның туған күнінен 3 ай өткен соң Мэрилин Монро өз жатын бөлмесінде өлі күйінде табылды. Сол тағдырлы түнде бірінші болып үй қызметкері бір нәрсенің дұрыс емес екенін түсінеді. Ол түн ортасында қонақ үйден шығып Мэрилиннің жатын бөлмесінде жарық жанып тұрғанын байқайды. Есікті қағып жауап естімегендіктен ол бірден актрисаның дәрігеріне хабарласады. Дәрігер келе сала Мэрилиннің жатын бөлмесіндегі терезені сындырып ішке кіреді. Және қолында телефон тұтқасын ұстап жатқан өлі денені көреді. Супер жұлдыздың кенеттен қайтыс болуы бүкіл ел үшін сұмдық жаңалық. Американдықтардың көпшілігі Мэрилиннің өмірінде болған барлық қиындықтардан хабардар емес еді. Оның өлімі көптеген сұрақтар мен құпияларды тудырды. Барлау агенттері сол түні Мэрилиннің қоңырау жазбаларын тәркіледі. Дәрігер сол түні сағат 12-лер шамасында келген, бірақ полиция тек таңғы 4-те шақырылды. Мэрилин Монроның жатын бөлмесінде бірнеше сағат ішінде не болды? Сол түні актрисаның үйінде тағы кім болды? Роберт Кеннеди 4 тамыз күні Сан-Францискода болдым деп мәлімдеген. Алайда бірнеше куәгерлер президенттің інісін сол түні Лос-Анджелестен көргенін хабарлады. Неліктен Роберт Кеннеди өтірік айтты? Болжам бойынша әлемдегі ең әйгілі әйелдің өліміне ағайынды Кеннеди мен барлау агенттіктерінің қатысы бар. Мүмкін Монро білмеу керек болған ақпаратты білген болар. Осындай қауесеттердің кесірінен 80-ші жылдары актрисаның өліміне қатысты тергеу қайта басталды. Алайда тергеу барысында ешқандай зорлық-зомбылық пен өлімге қатысты дәлелдер табылған жоқ. Ағайынды Кеннедилер де Монро қайтыс болғаннан кейін бірнеше жыл ішінде өлтірілді. Бұл тек болжамдардың көбеюіне әсер етті. Бірақ іс жүзінде оқиғалар бір-бірімен байланысты емес. Егер сіз Мэрилин Монроның бүкіл өмір баянына мұқият қарасаңыз, онда оның өз-өзіне қол жұмсағанына таң қалмайсыз. Оның әжесі де, анасы да психологиялық аурулардан зардап шеккен. Оның өзі ата-анасы тастап кеткен ұялшақ, жалғыз басты қыз болатын. Мэрилин өмір бойы басқалардың мақұлдауы мен назарын табуға тырысты. Ол ешқашан сәтті отбасын құрып, балалы бола алмады. 30-дан аса өзінің танымалдылығын жоғалта бастағанын түсінді. Әлем тез өзгерді. Жаңа уақытқа, жаңа кейіпкерлер қажет. Ал Мэрилин заман артынан еріп өзгере алмады. Ол сол баяғы аққұба, аңқау қыз. Кино тарихында көптеген жұлдыздар болды. Бірақ солардың ең қатты жанғаны Мэрилин Монро. Осымен құрметті көрермен, бүгінгі шығарылым соңына жетті. Сіздерге қызықты әрі түсінікті болды деген ойдамын. Егер расымен де осы видео сіздерге ұнаған болса, лүпіл басып, пікір жазып қойыңыздар. Және де қолдау ретінде видеоны достарыңызбен бөлісіп, арнаға жазылсаңыздар. Сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуру. Келесі шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар.